Құрметті Бақшан Әбдірұлы, құрметті әріптестер, қазіргі уақытта жекешелендірудің кешенді жоспарының 887 объектісінің 524-ті сауда-саттыққа шығарылып, олардың 444-ті сатылды. Сату бағасы 253 миллиард теңгені құрады. 287 объекті қайта ұйымдастырылу және таратылу кезеңінде. Он екі объектіні жекешелендіруді объектілерінің тізбесінен алып тастау туралы Қазақстан Республикасы экономиканы жаңғырту мәселесі жөніндегі мемлекеттік комиссияның шешімі қабылданды. Жекешелендірудің кешенді жоспарының орындалуы бүгінде 84% деңгейінде қалыптасты. Ағымдағы жылы сауда-саттыққа шығаруға 257 объекті жоспарланды. Іс жүзінде 142 объекті саудаға шығарылды және 47 объекті бойынша қайта ұйымдастыру және тарату туралы шешім қабылданды. Бұдан бөлек автокөлік жолдары саласындағы 14 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бойынша бір лотпен жекешелендіру туралы ұсыныс енгізіліп, оларды бір жауапкершілігі шектеулі серіктестікке қайта құру бойынша жұмыс жүргізілуде. Сауда-саттыққа шығарылған объектілердің ішінен ағымдағы жылы 63-сі сатылды. Сату бағасы 74 миллиард теңгені құрады. Топ объектілері бойынша жалпы жекешелендіруге жататын 63 топ объектілерінің бүгінгі күні 17-сі сатылды. Сату бағасы 125 миллиард теңгені құрады. Ағымдағы жылы 39 топ объекті сатуға жоспарланып отыр. Олардың 16-сы сауда-саттыққа шығарылды, 4-еуі сатылды және 2-еуі мемлекеттік комиссия шешімінің негізінде тізбеден алынып тастауға жатады. Қалған объектілер бойынша сату алдындағы дайындық және әлеуетті сатып алушылармен келіссөздер жүргізілуде. Бұл ретте мәдениет, спорт, білім және ғылым министрліктерінің иелігіндегі республикалық меншіктегі екі топ объектісі бойынша жұмыстар созылып отыр. Ол Қазспортинвест және жекешелендіруге жататын Бөбек сауықтыру орталығы. Жекешелендірілу процесін жеделдету бойынша іс-шаралар туралы Қазақстан Республика үкіметінің 17-ші шілдедегі отырыстың нәтижесі бойынша бір ай мерзімде сату мерзімдерін ағымдағы жылдың соңынан 40 қазан айларына ауыстыра отырып, жекешелендірудің жол карталарын қайта қарауға, сондай-ақ жоспарланған объектілерді ағымдағы жылдың соңына дейін толық сатуды қамтамасыз етуге тапсырма берілді. Жүргізілген жұмыс нәтижесінде сатушылар 33 объектінің 31-ін саудаға шығару мерзімдерін түзетті. Таратылуға жататын объектілер бойынша іс-шараларды жеделдетті. Ал қалған екі объекті бойынша сауда-саттыққа шығару мерзімдері әлі күнге дейін ауыстырылған жоқ, және олар бойынша ағымдағы жылдың соңына дейін сатылмау қаупі сақталуда. Бұл келесі объектілер Астана әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының бір объектісі, ол Шапағат коммуналдық базары, Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясының бір объектісі, ол Омега прибор құру зауыты. Бұдан бөлек жүргізілген мониторингке сәйкес кейбір сатушылар жекешелендірудің жол карталарында көзделген сатуға шығару мерзімдерін кешіктіруде. Мысалы, коммуналдық меншіктегі және әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияның 5 объектісі жоспарланған мерзімде сауда-саттыққа шығарылмаған. Олар Шығыс Қазақстан облысы бойынша бір объект, Балапан коммуналдық мемлекеттік кәсіпорны, Астана қаласы бойынша екі объект, нөмір бірінші автобус паркі акционерлік қоғамы, Астана тазалық, Каспи әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының бір объектісі, Каспи билд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының бір объектісі, ол Иран бақ оңтүстік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Осыған байланысты аталған объектілер бойынша сатушыларға жұмысты тездету қажет. Бұдан басқа Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің кешенді жоспарға жүргізген инвентаризацияның нәтижесінде оны тағы 48 жекешелендіру объектілерімен толықтыру көзделген. Бұл республикалық коммуналдық және әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардың меншіктегі объектілері. Қазіргі уақытта осы мәселе бойынша үкіметтің тиісті қаулы жобасы премьер-министрдің кеңсесіне енгізілді. Осы қаулы қабылданған жағдайда және сату алдындағы дайындық шеңберіндегі рәсімдерді, сондай-ақ жекешелендірудің жол карталарын ескере отырып, осы 48 объекті жылдың аяғына қарай сатуға шығарылып, 2019 жылдың қаңтар-ақпан айларында сатылуы болжамдалады. Осыған байланысты орталық мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдарға, ұлттық холдингтер мен ұлттық компанияларға мынадай тапсырмалар беруді ұсынамыз. Мониторинг нәтижелері бойынша анықталған ескертулерді
жою бойынша шараларды қабылдау және кешенді жоспар объектілерін сатуға шығаруды жеделдету, мәдениет және спорт, білім және ғылым министрліктерінде өздерінің ведомстволық бағынысты топ объектілеріне қатысты қажетті шараларды жүргізуді екі апта мерзімде қамтамасыз ету, жаңа 48 жекешелендіру объектісі бойынша жол карталарын дайындау, басшыларға кешенді жоспар объектілерін уақытылы сатуға шығаруды жеке бақылауға алу. Қорытындылай келе, жекешелендіру процесінің жалпы тұрақты қарқынмен жүргізіліп жатқанын атап өткім келеді. Ағымдағы жылдың аяғына дейін сауда-саттыққа шығарылатын 54 объектісі қалды. Оның ішінде республикалық меншіктегі 12 объекті, коммуналдық меншігінде 12 объекті және ұлттық холдингтер мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардың 30 активі. Қаржы министрлігі кешенді жоспарын орындалу барысында бақылауды күшейтетін болады. Назарларыңызға рахмет.